Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалықты тыңдайтындар Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүлжан Келдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Шетелдік инвесторлар енді 10 жылға табыс салығынан босатылатын болады. Мұны елбасымыздың өзі қолдады. Бүгін кеңес әскерлерінің Ауған аумағынан шығарылғанына 25 жыл толуына орай Ауған ардагерлері опат болған боздақтардың басына гүл шоқтарын қойды. Бүгін Орал қалалық соты Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің мамандандырылған күзет қызметі басқармасы басшысының орынбасарының үстінен уақытша қамауға алу туралы үкім оқыды. Алдымен елорда жаңалықтары. Қазақстанға инвестиция құйған шетелдік инвесторлар 10 жылға корпоративтік табыс салығын төлеуден босатылып отыр. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Бурабайда өткен шетелдік инвесторлар кеңесінде инвестициялық ахуалды жетілдіру туралы заңға қол қойды. Осылайша елбасы шетелдік инвесторларға елімізде тиімді жағдай жасалып отырғандығын көрсетті. Осы заң аясында шетелдік инвесторлар 10 жылға корпоративтік табыс салығын төлеуден босатылып отыр. Сондай-ақ, жер жылжымайтын мүлік салығынан босатылады. Бұл инвесторлар кеңесінің 27-ші пленарлық отырысы. Кеңес жұмысына 50-ге жуық шетел инвесторлар келіп, жалпы жиынға жиналғандар саны 100-ден асады. Биылғы кеңестің басты тақырыбы елдегі инвестициялық ахуалды жақсарту және шетелдік инвесторларға жағдай жасау. Кеңес отырысының барысында президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның Экспо 2017 көрмесін өткізуді жеңіп алуына орай біздің елге табыс етілген халықаралық көрмелер бюросының туын салтанатты түрде қабылдады. Осы рәсімнен соң елбасы Қазақстанда бизнесті дамыту үшін жасалып жатқан игі шараларды айта келе, алдағы уақытта инвесторлар үшін тиімді жағдай жасау үшін АҚШ, Ұлыбритания, Нидерланды, Франция, Германия, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері және Корея мен Жапонияның елімізге инвестиция құйған азаматтарына визасыз режим енгізгенін хабарлады. Ал шетелдік инвесторларды тарту мақсатында оған қажетті жағдай жасалмақ. Өз кезегінде осы кеңеске қатысқан шетелдік инвесторлар Қазақстан экономикасына инновациялық жобаларына қаржы құюға дайын екендігін айтты. Мысалы, GE Oil компаниясы мұнай-газ саласындағы сервистік салаларға қатыспақ. Ал Еуропалық қайта өңдеу және даму банкі Алматы қаласын жаһандандыруға 34 миллион доллар көлемінде қаржы салып отыр. Сондай-ақ, телекоммуникация, денсаулық сақтау саласына да қаржы құюға дайын компанияларда бар екенін мәлім болды. Правительство должно внедрить на практике принцип государства. Шетелдік инвесторлар 10 жылға корпоративтік табыс салығын төлеуден босатылып отыр. Сондай-ақ 10 жылға жер салығын төлеуден, 8 жылға жылжымайтын мүлік салығынан босатылды. Нысанда пайдалануға берілгеннен кейін мемлекет тарапынан инвесторлардың күрделі шығындарын 30%-ға дейін өтеу бар. Жоғарыда аталған ынталандырулар пакеті индустриялық инновациялық дамыту мемлекеттік бағдарламасына сәйкес экономиканың басым салаларындағы құны 20 миллион ақш долларынан кем емес жаңа инвестициялық жобалар үшін беріледі. Өңір жаңалықтары. Биыл кеңес әскерінің Ауған елінен шығарылғандығына 25 жыл толды. Бөтен елде қан төгіп соғысқан жауынгерлеріміздің ішінде Батыс Қазақстан облысынан аттанып жат жерде көз жұмғандар мен үсті-түсті жоғалғандар саны 27. Ауғанстанда көз жұмғандардың рухына тағзым етіп, құрмет көрсету үшін бүгін жеңіс алаңында қаза болғандар ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Сондай-ақ, ағымдағы жылы ауған соғыс ардагерлерінің аллеясына бір ескерткіш пен және 27 жауынгердің барельефті бейнелері орнатылмақ, арнатушысы ашып айтады. Осыдан 25 жыл бұрын 1989 жылдың 15 ақпанында геосаяси кордонға айналған Ауғанстан аумағынан 10 жыл соғысудан көз ашпаған КСРО әскері шығарылды. Кеңес одағының орны толмас қателігі талай тағдырды жалмап, сансыз сарбаздың сағын сындырды. Айта кетейік, Қазақстаннан Ауғанға 22 мың сарбаз аттанған. Оның ішінде 2168 жерлесіміз бар. Батыс Қазақстан облысынан аттанған 27 жауынгер майданнан оралмады. Бүгін жат елде ерлікпен қаза тапқандардың ескерткішіне ауған соғысының ардагерлері мен қала тұрғындары гүл шоқтарын қойды. Гүл шоқтарын қойдық. Биыл 25 жылдыққа орай осы жеңіс алаңында интернационал жауынгерлерге аллея ашылады. Ол аллея салынып қойды. Оған облыс әкімдігі тікелей қолдау көрсетіп көмектесіп отыр. Біз облыс әкіміне Нұрлан Асқарович Ноғаевқа бүткіл осы Батыс Қазақстан облысының өңірінің интернационал жауынгерлерінің атынан сол біздің интернационал жауынгерлер боздақтарымыздың ата-аналарына үлкен алғыс айтамыз. Биыл жеңіс алаңындағы ауғандықтар аллеясына биіктігі 3 метр болатын ескерткіш және 31-де ауған соғысында көз жұмған жерлес жауынгер интернационалистің барельефті бейнесін орнату көзделген. Сондай-ақ Ремзауыт ауданында чернобылдықтарға арнап ескерткіш қою жоспарланып отыр. Бұл бағытта облыс бюджетінен 100 миллиондай қаражат бөлінген. Ауған соғысының ардагерлеріне арналған бір саябақ
жобалық сметалық құжаттарын жасап қойдық. Және Чернобыль апатын жойуға қатысқандарына тағы бір ескерткіш алаң жасаймыз. Бұл екеуіне қазір қажетті қаражат облыстық бюджеттен бөлінді. Конкурс тендер жарияланып қойды. Осы жоғары арада мердігерлер анықталып, құрылыс жұмыстарын бастаймыз. Ремзауыт ауданындағы субұрқақты саябақты абаттандыру жұмысы келесі жылы жалғасын таппақ. Бұл бағытта 150 миллиондай қаржы қарастырылады деп күтілуде. Дина Арсали, Алтынбек Майкенов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін қаламыздағы Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде Батыс Қазақстан облысы прокуратурасының бастамасымен қазақстандық қылмыстық ортаға шетел криминалистерінің ықпал етуі, оған қарсы тұру мәселелері тақырыбында семинар өткізілді. Жиынға Бас прокуратура, Ішкі істер министрлігі, Ұлттық қауіпсіздік комитеті және экономикалық сыбайлас жемқорлық қарсы департаменті, Ақтөбе, Маңғыстау, Атырау облыстары прокуратуралары өкілдері сондай-ақ ақш сарапшылары қатысты. Бұл семинар неліктен қаламызда өткізілді, қандай мәселелер отырыста талқыланды? Толығырақ Ақбота Болатқызының материалында. Аталған семинар кеңестің біздің өлкемізде өткізілуіне екі түрлі жағдай әсер етіп отыр. Біріншісі, өңіріміздің көрші елдің 5-1-дей облысымен шекаралас болуы болса, екінші жағына мемлекет аралық және аймақ аралық сипаттағы қылмыстардың алдын алу. Ал семинар барысында трансұлттық ұйымдасқан қылмысқа қарсы әрекет ету бойынша шекаралық ынтымақтастық пен ведомство аралық өзара байланыс жасаудың өзекті мәселелері талқыланды. Батыс өңірінде жаңа 3-4 облыс осындай жағдайлармен жаңа айтып кеткен ұйымдастық қылмысқа қарсы жиі кездесіп отыр біздің жерлерде. Фактілер соған байланысты бірлесіп жаңағыдай шараларымызды күтуді. Бұл отырыстан соңында жаңағыдай рекомендация дейді, үлкен жаңағыдай көрші облыстармен бірлескен түрде жедел іздестіру шараларының жоспарлары басқа да сондай құжаттар қол қойылады деп күтеміз. Сондай ақ кеңеске қатысушылар мемлекетаралық және аймақаралық сипаттағы қылмыстардың алдын алу, оның жолын кесу, экономикалық мүдделерді қорғау, контрабанда және терроризм, діни экстремизм, есірткі, қару жарақтың заңсыз тасымалдануының алдын алу шеңберінде ұсыныстар тастады. Біздің басты мақсатымыз есірткіге қарсы күрес жұмыстарының жаңа түрін талқылау. Әрине, мен өзім осы өңірдің қазіргі жағдайымен, сондай ақ барлық әлемде қандай жағдай орын алып жатқандығымен таныстым. Тақырып бірнеше. Солардың бірі аймақтағы трансұлттық қылмыс мәселесі. Айта кететін жайт, біздер қылмыс жолымен табылған қаражаттың ізін жасыру ісіне қатысты тексеріс жүргіздік. Ең үлкен мәселе ол Ауғанстаннан Қазақстанға, Орталық Азия елдерінен Ресейге, одан әрі Еуропаға тасымалдау жолын құрықтау. Екінші мәселе есірткі сатылымына қатысты болып отыр. Осы мақсатта Қазақстан аумағында құрылған шетел криминалитетінің қылмыстық фактілері туралы жедел ақпаратпен алмасу жөніндегі жұмысты жандандыру ұсынылды. Генеральная прокуратура и Бас прокуратура қызметкерлерімен бірлесіп, қылмыстың алдын алу шараларына жаңа әдістер жаңалануда. 2012 жылы ұйымдасқан қылмысқа қарсы әрекет ету бойынша 78 қылмыстық істер тіркелсе, ал 2013 жылы бұл көрсеткіш 2 есеге көп болып отыр. Яғни 137 қылмыстық іс, ал биылғы жылы 65 қылмыстық іс ұйымдасқан қылмысқа қарсы әрекет ету бойынша тіркеліп отыр. Шараға қатысқандар бұл саладағы жұмыстар бір ғана семинармен шектелмейді деп отыр. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қалалық сотының судьясы Махира Китарова Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі мамандандырылған күзет қызметі басқармасы басшының орынбасарын қамауға алу туралы санкция қабылдады. Қамауға алынушы өзінің лауазымын асыра пайдаланып, жемқорлыққа жол берді деп айыпталады. Толығырақ арна тілшісі тарқатады. Экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің өтінішімен Орал қалалық сотының судьясы Мағира Китарова Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі мамандандырылған күзет басқармасы мемлекеттік мекемесі басшысының орынбасарын қамауға алу туралы істі қараған болатын. Ол лауазымын асыра пайдаланып, Батыс Қазақстан облысы күзет қызметінің тергеу бөлімі мамандарынан пара талап етіп, қоқан-лоққы жасады деп айыпталып отыр. Орал қалалық сотымен келіп түскен өтінішке сәйкес, 2 ай мерзімге қамауға алу туралы санкция жөнінде істі қарайтын боламыз. Күдікті Б есімді азамат Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрі мамандандырылған күзет басқармасы мемлекеттік мекемесі басшысының орынбасары лауазымын атқара отырып пара алды деп айыпталады. 2 кәмелетке толмаған баласы бар.
Тергеу амалдарына орай қамауға алынушының аты-жөні жарияланбайды. Прокурор айыптының өз бағыныштыларынан ақша жинап пара алғандығын негізге алып, соттан 2 ай мерзімге қамауға алуын өтінді. Қорғаушы болса, керісінше кәмелетке толмаған балаларының барлығы ескеріліп, тергеу аяқталғанша кепілдік беріп қамаудан босатуын сұраған болатын. Сондай-ақ қорғаушы бұқаралық ақпарат құралдарын сот отырысынан шығаруды талап еткен еді. Әйткенмен судья өтінішті қанағаттандырмады. Күдіктінің қылмысы Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес 12 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалатын ауыр қылмыстар қатарына жатады. Сондықтан да оны 2 ай мерзімге қамауға алуды сұраймын. Ол бостандықта болса, пара бергендерге қысым жасап, тергеу жұмыстарына кедергі келтіруі, я болмаса мүлде қаладан қашып кету ықтимал. Қос тарапты мұқият тыңдаған судья күдіктіні 2 айға қамауға алу туралы үкім шығарды. Алдағы уақытта аталған сот процесі жөнінде өздеріңізді хабардар ететін боламыз. Динар Сәлі, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасы таңдау деген атаумен жарияланған медициналық байқаудың қорытындысын жариялады. Оған аймақтағы белді деген дәрігерлер мен өзінің мамандары қатысып еңбектерінің бағасын алып отыр. Бүгінде осы байқау нәтижесі бойынша үздік деп танылған ақ халаттыларға дәрігерлер күнінде үлкен марапат көрсетіледі деп жоспарлануда. Байқауға қатысушылар мамандығына деген адалдығы үшін медицинада инновациялық әдісті қолданудағы тапқырлығы мен адам өмірін ажалдан арашалайтын ота жасағаны және емделушіге сапалық қызмет көрсеткен үшін деген номинация бойынша сынға түскен. Олардың қатарында облыстық аурухананың Бекежан Траисов, Телман Ықсанов және Ақсалқын Нұржанов атты дәрігерлері ең ауыр халдегі науқастың өмірін құтқарудағы еңбегі мен үздік деп танылыпты. Адам өміріне араша болып сәтті ота жасаған үшін ол бір топ дәрігерлер, облыстық клиникалық аурухананың дәрігерлері, ол бір жас кісінің клиникаға түсіп, қалыпсыз жағдайда болып, солар бригада болып операция өткізіп, енді сол солдат жазылып, ауруханадан шығып, үйіне қайтарылды. Ал сәби бойындағы тұқым қуалайтын ауруды ана құрсағында жатқан кезде инновациялық әдіспен анықтайтын жұмысы үшін Наталья Лабанова да жүлдегер атанған жандардың бірі. Лабораторияда істейтін, я болмаса қан орталығында істейтін дәрігерлерді көп атамайды, көп білмейді. Осы бүгінгі күнде бізде кеңес диагностиканың орталығында Наталья Васильевна Лабанова деген жұмыс істейді, ол врач-генетик. Генетика туралы көп халық білмейді дегенмен ол бөлек специальность, өте дәрежелі. Сол кісінің қорытындысы жұмысы бойынша бірнеше статьялары бар международный журналдарда. Мына бөлмеде Наталья Лабанованың ұрықтың саулығын анықтап, алдын ала ерте мезгілде диагностикалау жұмысы жүзеге асады. Батыс Қазақстан облысында осындай алдын ала зерттеуден 150-ден асам адам өтті. Соның ішінде 7 жағдайда біз ауыр дерттер Даун мен Эдвардс синдромын анықтап, жүктілікті тоқтатуға кеңес бердік. Таңдау деген атаумен өткен байқау биыл аймақта алғашқы рет шымылдығын түріп отыр. Болашақта мамандардың жұмысын ғылыми және практикалық тұрғыда жетілдіру үшін осындай шараларды жиірек өткізу көзделуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында ірі қара мен ұсақ малдан сарып дерті жиі анықталып, қауіпті аурудың кең белең алғаны байқалуда. Орал қалалық ветеринарлық бөлімнің айтуынша, сарып, яғни бруцеллез дертінің алдын алу үшін төрт түлікке уақытымен екпе салдырып, диагностикалық зерттеу арқылы қан талдауын жасатып тұру қажет. Осы кезде тексеріс оң нәтиже көрсетпесе, мал етін өңдеу зауытына жөндетіп, немесе көзін жою міндеттеледі. Ауруға шалдыққан малдың құны арнайы тағайындалған комиссияның шешімімен анықталып өтілетін болады. 2013 жылы бруцеллез ауруына мүйіздері қарағандан 29 бас бруцеллез ауруына анықталып, 3 қой бруцеллез ауруына анықталса, 2014 жылы Орал қаласы бойынша 5 мүйізді үрі қара бруцеллез ауруына анықталған болатын. Соның ішінде Дюркул елді мекенінде 1 бас мүйізді үрі қара, Круглозерный елді мекенінде 2 мүйізді үрі қара және Зачаганский елді мекенінде 2 бас мүйізді үрі қара бруцеллез ауруына анықталды. Және осы Қазақстан Республикасының номер 814 санитарлық қағидалы
ветеринарлық, санитарлық қағидаларды бекітур туралы қаулысына сәйкес, бұл малдар санитарлық союға тапсырылды. Жаңалықтарым жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. Биыл Зашаған шағын ауданынан су жаңа 8 баспана пайдалануға берілмек. Биыл шахарды көгалдандыруға бюджеттен 123 миллион қаржы бөлінді, сол қаржы қалай игерілді. Биылғы жылы Зашаған ауылдық округінде 8 бірдей жаңа тұрғын үйі іске қосылып отыр. Бұл жүнде Орал қаласының құрылыс бөлім мәлімде пәтер кілттеріне кезекте тұрғандарға мүмкіндігі шектеулі жандармен көпбалалы және жас отбасыларға табысталатынын айтуда. 2014 жылы Зашағанда үй құрылысына 2 миллиард 470 миллион теңге бөлініп, 6 тұрғын үйді тұрғызу қолға алынған. Оның екеуі жас отбасыларға берілсе, қалған төртеуі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналып бой көтеруде. Зашаған кентінде қазір бізде 8 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл үйлер осы жылдың аяғына шейін құрылыс жұмыстары аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Бұл тұрғын үйлерден басқа тағы 6 тұрғын үйге жоба жасақталып жатыр. 2 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстарына конкурс жарияланды. Осы тұрғын үйлерден басқа Зашағанск кентінде үлкен балаларға, оқушыларға арналған 1200 орындық мектеп құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарды Алтайыр жеке шаруашылық серіктестігі жүргізіп жатыр. Бұл мектеп жұмыстары 2015 жылы аяқтауды жоспарлап отырмыз. Жоспардағы үйлердің құрылысы өткен жылы басталып, алғашқысы салымшыларға биыл берілмек екен. Ал кезек бойынша баспанаға қол жеткізетіндерге арналған бір бөлмелі пәтердің аумағы 34 шаршы метрді. 2 бөлмелі пәтер 60, 3 бөлмелі 66, 4 бөлмелі пәтер 76 шаршы метрді құрайды. Біз құрылыс жұмыстарын өткен жылы бастадық. Шамамен маусым тамыз айларында. Тұрғын үйде 1, 2 және 3 бөлмелі пәтерлер бар. 3 бөлмелі пәтердің аумағы 80 шаршы метрде құраса, қалғандары 60, 40 шаршы метрдей болады. Үйде барлығы 157 пәтер бар. Жыл санап жаңадан салынған көп қабатты үйлер қаздай тізілген Зашағанда халықтың әлеуметтік сұранысы да назардан тыс қалмақ емес, дейді мамандар. Эльмира Рахмешова, Дәурен Дүйсенбеев, Александр Гравырев, ТДК 42 телеарнасы. Қала тұрғындары жеңіл жүрісті әйелдердің санының артып, солардың салдарынан қыздарын сыртқа шығаруға қауіптенетіндігін айтып, арнамызға арызданып отыр. Соңғы рет құқық қорғаушылардың бұқаралық ақпарат құралдарымен бірлескен рейдтік шаралары былтырғы жылы өткен болатын. Тұрғындардың алаңдаушылығын ескеріп, арна тілшілері ішкі істер департаментіне тағы бір мәрте рейдке шығуды ұсынылған болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда. Камила есімді көрерменіміз арнамызға төмендегідей мазмұнда хат жазды. Достық даңғылы 244 мекен жайында орналасқан сауналардың бірі жеңіл жүрісті әйелдердің тұрақты орнына айналғалы қашан. Біз қыздарымызды көшеге шығаруға қорқамыз. Сол маңайдан өткен бойжеткендердің барлығына дерлік қымбат көлік мінген ер азаматтар тиісіп, бүйкүнә қыздарды да жезөкшелер қатарына қосып қояды. Сауна жанында үнемі спирттік ішімдік ішіп, бұғауыздар естейміз. Көп жылдан бер бұл жағдай шешілмей келеді. Сол маңайда тұратын біз сияқты жас қыздар сыртқа шығудан қорқады. Себебі сол көшеде жүргендердің барлығы да жезөкшелер деп ойлайды. Полицияға бірнеше мәрте хабарластық. Олар келеді де ештеңе жасамай кетіп қалады. Соңғы рет жеңіл жүрістілерге тосқауыл қою мақсатында бұқаралық ақпарат құралдары мен құқық қорғаушылардың бірлескен рейдтік шарасы былтыр ұйымдастырылған болатын. Арнамызға келген маңызды хаттан соң біз ішкі істер департаментіне бірлескен рейдке шығуды ұсындық. Араға 3 күн салып департамент қызметкерлері ұсынысымызды қабылдамайтындығын мәлімдеді. Сондай-ақ осы бағытта бүгінгі күні қандай шаралар қолға алынғандығы жөнінде ақпарат беруден де бас тартты. Ал тұрғындар болса әлі де бір нәтиже боларынан үмітті. Былтыр арғы жылдарда көп болды, қазір шамал. Машинамен кетет, жылына 3-4 кешен жүреді өзі медицинада. Бұл тұрмайды қазір көбінде. Уезжайды. На кациологию, на шоулық, өзіне тұршасыз. Заңнамада жеңіл жүрістілерге әкімшілік айыппұлдан артық жаза көрсетілмеген, жезөкшелер үшін 1-2 күн абақтыда отыру қорқынышты емес. Оларға берілетін ең ауыр жаза көзін шұқып, міне осылар қоғамды бұзушылар деп бейнелерін көпшілік назарына ұсыну. Туыстары мен жақын жуықтары дос-жарандарының олардың бұрынғыдай бетпердесін емес, нағыз бейнесін көретіндігін білген соң бәлкім ұяттары оянып, арланар ма еді. Динар Сәлі, Алтынбек Майекенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Кеше кешкі сағат алтылар шамасында қаламыздың орталығында қатты жауын шашын мен жел соғы бұршақ жолғандығы белгілі. Қала шетіндегі саяжайлар зардап шекпеген мен шахарымыздың орталығында бақша егетіндер біраз шығынға батқандығын айта кеткен жөн. Енді бой көтеріп гүлде бастаған көкіністер жел мен бұршақтардың салмағынан сынып, ал ерте отырғызғандардың бақшасындағы көкіністердің жай қалған жапырақтары жыртылып, бүлініп қалған. Бұршақ аралас шаңбар қала шетіндегі аймақтарда болған жоқ. Қалалық бағбандар қауымдастығының төрағасы бақшасы зардап шеккен кей өсімдіктерде қайта отырғызу әлі де кеш емес екендігін айтып отыр. Қиярдың жапырақтары бүлінгенмен қайта өсіп шығады, оған уайымдамаған жөн. Тек жақсы күтім қажет. Егер көкөністер сынбай, тек майысып қалған болса, тимеңіз. Бір-екі күнде бас көтереді. Ал сынған жағдайда маусымның ортасына дейін қызанақтардың өскіндерін қайта отырғызуға болады. Кеш емес. Сәбіздерді тіпті айдың соңына дейін отырғызуға уақыт бар. Биылғы жылы қаламыздағы көгалдандыру жұмыстары мамыр айынан бастап қарқынды күш алды. Соның арқасында шаһарымыздың біраз жерінде қалалық көрік беретін гүлдестілер мен гүлзарлар жасалды. Нәзік гүлдердің жазба тілдерін тауып, оларды баптап, бағып, күтімдерін мойнына алып жүрген қаламыздың бас бағбанынан біздің тілшілеріміз жат жерден әкелген гүлдердің қалай жерсініп жатқанын сұраған. Ақбота Болатқызының бейнематериалынан көрейік. Үстіміздегі жылы қаланы көгалдандыру жұмыстарына жергілікті бюджеттен 123 миллион қаржы бөлінген. Соның арқасында қаламыздың ортасына отандық гүлдердің 30-ға тарта түрлері мен голландиялық шырай гүлдердің тұқымдары шаһарымызда тұңғыш рет қауыз жарды. Бұл гүлдердің біз қаламыздың басты даңғылдары мен орталық көшелерінің бойынан көптеп кезіктіре аламыз. Енді гүлдердің ішінде арасындағы бұрынғы салынбағандар бана айтпа кеттік, колиус деген гүл бар, ол жапырағы менен гүлденеді өзі, әр түрлі өзінің түстері бар. Ақ түстен бастап, сол қызыл түс, қоңыр, сондай түстерменен көрініп тұрады. Көркінді болып, қаланың гүлзарларында, ол анау Гагарин көшесі менен Сырымдат көшесінің қиылысында, тотықұстың құйрығы жасап, сол гүлдерден салдық. Және де енді сальвия гүлдері, сосын биыл көбірек бұны бегония гүлдерін салдық. Жалпы жоспар бойынша 14 мың шаршы метр аумаққа гүл егу жоспарланған болса, соның 13 мың шаршы метрі абаттандырылған, ал қалған 1 мың шаршы метрі осы айдың соңына дейін толық аяқталмақ. Маусым айының сол 15-20-ларына дейін салуға болады, сосын тоқталады, ар жағында уақыты да келеді. Біздің де сол жоспарлаған бойымыз жасалып бітіреміз де, қазір енді сосын күтім жұмыстарын жалғастырамыз. Ол мына шөптеу, арам шөбін жылу, қопсыту арасын, сосын суару. Бірақ көп салалы мемлекеттік кәсіпорын қызметкерлері мұнымен тоқталмай, жаз айларының соңына дейін отырғызылған көшеттердің көркімен қалпын сақтау үшін жатпай тұрмай жұмыстанамыз деп отыр. Қаламыздағы гүлдердің көбеюі ол біздің қаламыздың көркендеуіне, көркеюіне септігін тигізіп жатыр деп ойлаймын. Оның барлығы біздің табиғатымыздың әсемдігі үшін, адамдардың денсаулығы үшін өте пайдалы, көрген көзге әдемі болып көрінеді. Қаланың көркін көрсететін келген қонақтардың барлығы тамсана қарайтын осы ең бірінші жазғы гүлдер болып есептеледі деп ойлаймын. Енді кезек үлкен Гүнбекпен келген әдемі гүлзарларды тұрғындар да қала көркі үшін ыждағаттылықпен қарап өз үлестерін қосса игі. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Куынашев, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Шаһарымызда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 25 жыл толуына орай өткізілген шаралар, одан әрі облыстық дзюдошылар турнирінің салтанатты түрде ашылу рәсімімен жалғасты. Спорттық шарада жат жерде жау қолынан шейіт болған боздақтардың ата-аналарына кәдесыйлар таратылып, ерекше құрмет көрсетілді. Батыс Қазақстан облысы мен қала әкімдігі және ішкі саясат спорт басқармаларының қолдауымен өткен турнирге 1997-99 жылғы жасөспірімдер қатысып, батыр ағалар құрметіне арнап шаршы алаңда күш сынасты. Бүгінгі спорт тарландарының додасы ауған жерінде мерт болған 27 жерлесімізге арналған. Арада қаншама жыл өтсе де олардың ерлігін ұмытпай, дәріптеудің мақсаты бүгінгі ұрпақты отан сүйгіштік пен ержүректілікке тәрбиелеу. Бұл турнир тұңғыш рет өтіп отыр. Қоғамдық бірлестігі облыс әкімдігінің қолдауымен, қала әкімдігінің ішкі саясат басқармасының қолдауымен осы турнир, бұл турнирдің байқап отырсыздар, 27 боздаққа арналып тұр. Бұрын Қайырғали Майданов ағаларының турнирін өткізетін біз, ол кеңес одағының батыры ауған елінде служит етті. Сол жерде өзінің әскери борышы орындады. Ол кісінің турнирі қазір жылда өткізу керек. Биыл 5-ші жыл халықаралық деңгейде өткіздік. А бүгінгі турнир бұл тұңғыш рет, бірінші рет болып отыр. Турнирге облыстың аудандарынан және көршілес облыстан ат терлетіп келген 15-17 жас аралығындағы жасөспірімдер қатысып, шаршы алаңда баптары мен бақтарын сынға салды.
Был турнир Кацуоткан командалары Актобе облысы, Сырым ауданы, Теректе ауданы, қаланың спорт клубтары Кацуатыр. Сол 52 қатысушы бар. Салтанатты шарада әнұран шырқалып, боздақтардың атаналарына қоғамдық бірлестік атынан сыйлықтар табысталды. Жиналған көпшілікке әрқашан күн сөнбесін әні арналды. Алғаш рет Венгрия жеріне азаматтық борышын өтеуге аттанған жерлесіміз жатшырде бақилық болған батыр Аманжол Гусмановтың әкесі ұлдарының ерлігі ұмытылмайтынына риза. Сол 1980 жылдың басында февральда Афган соғысында интернационалдық борышымды өтеп атырмын деп қат келді. Міне содан сол Афган соғысында ол 81-ші жылға дейін сонда интернационалдық борышын өтеді. Сонда жүргенде сол мынау душмандардың несіне тап болып, қатты жараланып, ол негізі Газни деген провинцияда болып, Газни әскери бөлімі. Сонда сол қатты бастан жаралы болып, мен естуім бойынша, енді айтуым бойынша, қасында болған жолдастарының ол Кабулдың госпиталына түскен. Сонан сол госпиталда енді бастан қатты жаралы болған, естусіз, сонда қаза тап. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 25 жыл толуына орай өткізіліп жатқан облыстық дзюдодан спорттық турнир екі күнге жалғасып, жеңімпаздар марапатқа ие болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравлев, ТДК ХРГК телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңына орайына қатысты мәлімет бере кетеміз. Облысымыздың төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің кезекші мамандары маусым айының 13-15 аралығында кей жерлерде желдің екпіні күшейіп найзағай ойнайды деп күтілуде. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағай, настарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған сити-центр, 3-этаж классика және купер бутиктері.